Қайырлы таң, басты ақпаратқа арнау жұмысын бастайды. Студияда Марал Байғыра. Ақтауда шатыры өртенген үй тұрғындары наразы. Олар қымбатқа алған пәтер сапасына көңілі толмайтындарын айтады. Себебі элиталық санаттағы тұрғын үй кешені тілсіз жауға дайын емес болып шыққан. Сумен қамту жүйесі талапқа сай емес, өрт сөндіру гидранттары жұмыс істемеген. Салдарынан қызыл жалында ауыздықтау қиынға соғып 500 шаршы метр аумақ 2 сағатта жанып кетті. Мұны төтенше жағдайлар қызметі растады. Дегенмен құрылыс компаниясының өкілі үй сапасы нашар дегенмен келіспейді. Бұл жерде біздер застройщикке қоятын талаптарымыз көп. Себебі қандай кепіл бар, бұл осы қайталанбайды дегенге. Біздерде ешқандай пожар безопасы сақталмаған мына үйде. Шлангтары жоқ, гидранттар жоқ, ешқандай. Бәрі пустой тұр, су жоқ. Суды мына қасымыздағы көрші бизнес-центрден алды. Мына жақтағы басқа жықалардан алды. Акиматтан адамдар келіп қараған болатын болса көрер еді ғой. Мына пожар безопасын біздерде жоқ екенін көрер еді ғой. Сосын алдын алар еді ғой сол мезетте. Жители, конечно... Тұрғындардың шағымы тыңдалды. Үй элиталық санатта болғандықтан қымбат әрі сапалы құрылыс материалдары қолданылды. Кешегі өрт кезінде тек кейбір бөлшектері ғана жанды. Қазір тергеу амалдары жүріп жатыр. Қорытындысын күтіп отырмыз. Бірақ жөндеу жұмыстарын жасаймыз, барлық шығын өтеледі. Естеріңізге сала кетейік, осыдан 3 күн бұрын 17-ші шағын ауданда орналасқан Флоренция тұрғын үй кешенінің шатыры өртенген болатын. 100 адам қауіпсіз жерге шығарылды. Аталған дерекке қатысты қылмыстық іс қозғалды. Элиталық 304 пәтерлі үй биыл пайдалануға берілген еді. Францияда жаңа жылдан бастап вакциналау төлқұжаты енгізілуі мүмкін. Бұл туралы ел үкіметінің ресми өкілі Габриэль Атталь хабарлады. Оған омикрон штамының жылдам таралуы себеп. Денсаулық сақтау министрі келтірген мәліметке сәйкес жыл басында елде омикрон жұқтыру деректері 50%-ке артады. Қазірдің өзінде науқастардың 10%-ы коронавирустың омикрон штамын жұқтырған. Айта кетейік, осы уақытқа дейін Франция халқының 76% екпенің 2 дозасында алып үлгерген. Омикрон штамы елімізде жылдам таралып барады. Өткен аптадағы есепке сәйкес вирус жұқтыру деректерінің 10%-ы коронавирустың жаңа түрімен байланысты екені белгілі болды. Қазір бұл көрсеткіш одан да жоғары болуы мүмкін, әсіресе Парижде. Португалияда алдағы мереке күндері коронавирустың таралуының алдын алу үшін жаңа шектеулер енгізіледі. Бұл туралы осы елдің премьер-министрі Антонио Кошта мәлім етті. Шаралар желтоқсанның 26-сынан қаңтардың 9-ына дейін қолданылады. Жаңа ережеге сай барлар мен түнгі клубтар жабылады. Балабақшалар мен ойын-сауық орындары жұмысын тоқтатады. Дүкендерге кіретін адам саны шектеледі. Ал көшеде 10 адамнан артық жиналуға тыйым салынады. Айта кетейік, Португалияда халықтың 88% толық егілген. Бірақ осыған қарамастан соңғы уақытта вирусты жұқтырғандар қайта артып, ақпан айындағы деңгейге жеткен. Шектеулер көптеген салаға кері әсер етіп жатқанын түсінеміз. Бірақ жағдайды қазір қолға алмасақ, жаңа жылдан кейін індеттің зардабы ауыр болуы мүмкін. Израильдің туризм саласы өз тарихындағы ең қиын кезеңді бастан кешіп отыр. Тіпті соғыс кезінде де жағдай дәл осылай ұшықпаған. Пандемия кесірінен туризм тоқырап, саладағы мамандар нәпақасыз қалды. Туризм Израильде пандемияның ең ауыр зардабын тартқан сала. Кезінде ол жалпы ұлттық өнімнің 3%-ын құрап, жылына 6 миллиардта евро табыс әкелетін. Елдің жабылғаннан 2 апта уақыт өтті. Бұған дейінде шетелдіктердің келуі қиын еді. Тек екпе салдыртып, көптеген құжат жинаған адамдарды кіргізетін. Туризм саласының өкілдері әлемде осылай толық жабылған өзге мемлекет жоқ дейді. Елді жауып тастау ең оңай шешім. Өзге малын табуға болар еді. Мәселен, елге келген турист интернет сайт арқылы жалдаған мейманхана немесе пәтерде тиісті мерзімге оқшаулана алады. Тиісті тексеруден өтіп, ПЦР-тест пен антиген тапсырып, Израильде саяхаттауына болар еді. Израильден өзге елдерде табылсылай істейді. Біз шетелдіктерден толық жабылған жалғыз еліміз. Статистикалық көрсеткіштерге сәйкес 2019 жылы елге 5 миллиондай шетелдік келген, ал 2020 жылы саны 1 миллионға да жеткен жоқ. Туристік және тасымалдаушы компаниялары жабылып, қонақ үйлер мен мейрамханаларда істеген мыңдаған адам жұмыссыз қалды. Медициналық туризмнің орны бөлек. 2019 жылы Израильге емделуге 30 мыңдай адам келсе, 2020 жылы тек 1,5 мыңы келген.
В моей ситуации у меня нет офиса. Кенгсем жоқ, тиісінше қызметкерлерімнің саны да едәуір аз. Сондай-ақ, шетелде қызметкерлерді жалдайым. Еткені ондай жұмыс күші арзан. Бұл бұрынғы қызметкерлеріміздің өзге жұмысқа ауысып, табысы азайғанын білдіретті. Көмек беру өтінішіне үкімет гидтер мен туроператорларға мамандығын ауыстыруға кеңес берді. Бұл жұрттың наразылығын тудырып, билік өкілдері кешірім сұрап, сала қызметкерлерін жаңа мамандыққа дайындауға қаражат бөлді. Нұриғат Ашынова, Сергей Ауслендер, хабар 24. Ел жаңалықтарына оралсақ, Шығыс Қазақстан облысында бұғы мүйізімен емдеу орталықтары қыстада жұмыс істейтін болды. Енді шипажайларға туристер тек жазда емес, жыл бойы келе алады. Орталық қызметіне деген сұраныс жоғары. Пандемия емдеу қызметін ұсынатын орталықтың көбі Марал шауашылығы дамыған Қатонқарағай ауданында. Мұнда бұғы мүйіздің сорпасына мамыр мен шілде аралығында түсуге болады. Бұл туристер үшін тым аз уақыт. Сондықтан мұндағы орталықтардың бірі биыл алғаш рет демалушыларды қыста қабылдап жатыр. Көп адамдар жазда үлгермейді, жазда кейбіреулерде жұмыс болады, отпустар қыста болады. Қыста көп бір көріп, осы не ем екенін білу үшін қыста істейік деп шештік. Қыста келіп жатыр адамдар. Біреулер Алматы, Астана, ошол Москвадан адамдар келді, сол кісілерге жасап бердік. Олар көргілер келеді, не екен білілер келеді, сондықтан біз жасап беріп отырдық. Ерекше емізеп атарылып келгендердің қарасы енді қысы жазы үзілмейін деп тұр. Барлығы да өздеріне ыңғайлы уақытта шипалы сорбаға түсіп, денсаулықтарын түзеуге ниетті. Алғашқы күні денеме қан тарағандай болды. Өйткені Марал мүйізінің сорпасы әмен қышқылдарына бай екенін білемін. Арғарай тағы екі күн қабылдадым. Бойым сергіп қалды. Сөйтіп мінекей қазір Қатонқарағайдың қысқы табиғатын тамашалап кеп тұрған бетім. Мүлдем шаршаған жоқпын. Енді келер қысқа қарай отбасыммен келсем деген ойым бар. Қатонқарағайда 3500 бастан астам марал бар дегенмен, машақаты көп шаруашылықтан табыс көру қиын. Сондықтан қысқы туризмді түрлендірудің пайдасы болмаса, зияны жоқ дейді туристік сала өкілдері. Енді тіпті шаңғы курорттары да панд орталықтарын ашып қойыпты. Но у нас какая главная, так скажем, проблема? Шаңғыны кез келген адам теп алмауы мүмкін, бірақ барлық адам денсаулығын түзегісі келеді ғой. Сондықтан марал өсіріп, мүйіздерін кесіп алдық. Олар мұздатқышта сақталып тұр. Айта кету керек, өлкеде шаңғы маусымы биыл жылдағыдан ерте басталды. Қазір тауға күніне 1000 турист келеді. Енді олардың қатарын марал мүйізінің сорпасын іздеп келушілер де көбейтпек. Эльмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Шығыс Қазақстан, хабар 24. Елімізде киік саны 2,5 есе өсті. Бүгінде ел аумағында 800 мыңнан аса ақбөкен бар. Мұны экология, геология және табиғи ресурстар министрі айтты. Браконьерлікпен күрес күшейтілді. Бірқатар қылмыстық топтың жолы кесілді. Оның үстіне биылғы қыркүйекте Ресеймен киіктің трансшекаралық популяциясын қорғау жөніндегі келісімге қол қойылды. Сондықтан киік басы өсіп келеді, дейді Серікқали Брекешев. Бұдан бөлек министр биыл Арал теңізі табанының 100 мың гектар жеріне сексеуіл егілетінін атап өтті. Келесі 4 жылда жыл сайын 250 мың гектар алқапқа отырғызу жұмыстары жүргізілмек. Осылайша 2025 жылдың соңына қарай Арал теңізінің түбіне 1,1 миллион гектар орман екпелері құрылады. Бұл шаң мен тұздың таралуын тоқтатады. Сондай аймақтағы экологиялық жағдайды жақсартады. Ал Арал-Сырдария бассейні өзге елдің суына тәуелді. Қазақстан аумағындағы бассейндер қажеттіліктің небәрі 9% жабады. Сондықтан министрлік өкілі көрші елдермен бірлесе отырып, тиісті шаралар қабылдап жатырмыз деді. Сырдарияның өзенінің арнасы тарылып қалды деп айтуға болмайды. Сырдария өзенінің сулығы азайып келе жатыр. Ол біріншіден енді табиғи құбылыс. Жалпы осымен уже 3 жыл болды, 4 жыл кетіп жатыр, жалпы сулығы азаю. Бұл жоға жақтан бастап, мына мұзақтардың орысша айтқанда деградация дейді. Соны қоса жаға қыс мезгілінде қардың аз жауы, жауын-шашынның аз болуында, соған байланысты. Енді сонымен қоса бізге келем дегенше, Қазақстанға келем дегенше жоға жақта бірнеше ел бар, Қырғызстан, Тәжікстан, Өзбекстан, ол елдерде өздерінің мұқтажы бар суға байланысты.
Келер жылдан бастап, қазақстандықтар 6 елді мекенге төмен тарифпен шалады. Ұшақ билеті небәрі 9000 теңгеден басталады. Бұл тізімге Түркістан, Көкшетау, Петропавл мен Балқаш, Үржар және Үшарал аймақтар еніп отыр. Қазір осы бағыттарға қатынайтын әуе компаниялардың тізімі жасалды. 23 әуе бағытына республикалық бюджеттен субсидия беріледі. Бірақ компаниялар одан табыс таппайды, ал билет құны 9 бен 25000 теңге аралығында болады. Ақтөбеде табиғи шыршаның саудасына тыйым салынып, базарлар тексеріліп жатыр. Бұдан бөлек орманды алқаптар тәулік бойы күзетке алынды. Жасыл шыршаны отағандар заң алдында жауап береді. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Шыршаны талдарын қай жерден әкеліп отырсыз? Ресей Федерациясына. Неше тал алып келдіңіз? 1100 тал. Полиция мен табиғатты қорғау инспекциясы қызметкерлерінің бірлескен рейді бірнеше күннен бері жүріп жатыр. Қалада шырша саудасы қызған. Негізінен жасанды шыршалар сатылып жатыр. Табиғи жасталды жасырын саудалап жүргендер де бар. Бірнеше кәсіпкер көршілес Ресейден әкеліп базарларға таратқан. Жасыл екпелерді күтіп ұстау және қорғау қағидаларын бұзғаны үшін 28 факт анықталды. 5 факт базардың айналасында сатылған, жолдың бойында сатылып жатқан шыршалар ғой. Қылқан жапырақтыны қорға орман алқаптарында да күшейтіліп жатыр. Қалаумағындағы екі аумақ күндістіні бақылауға алынған. Кезекшілікке түскен әрмеман орманға келген көлікпен адамды тоқтатып тексереді. Егер тал шапқаны немесе зақымдаған анықталса, 100 айлық есепті көрсеткішке дейін айыппұл салынады. Кәсіпкерлік нысандары мен заңды тұлғаларға қарастырылған жазада қатаң. Дегенмен соңғы 3 жылдан бері орманды жерлерде өрескел заңбұзушылық тіркелмеген. Бізде жалпы орманшылардың саны 78, соның 20-сын 25-сын осы жаққа ұйымдастырдық. Қазір суд кілеп жүрдетіп атыр, машина берілді, сейін бөлінді, белсенділері бар. Оларда түнде осы жерде сосновый борда демалады, жүреді, бізге фактілер болса звондайды. Орман алқаптарында күшейтілген бақылау жұмысы 31 желтоқсанға дейін жүреді. Қазірдің өзінде бұл шараға облыс бойынша 38 мобильді топ жұмылдырылған. Мамандардың айтуынша аймақтағы 218 мың гектарды құрайтын мемлекеттік орман қорының тек 1300 гектары ғана қылқан жапырақты, ал қарағайдың үлесі 1%-ті құрайды. Жеті бақылау болмаса жойылып кетуі мүмкін. Облыс аумағында қарағай, қылқан жапырақты ағаштардың сонымен қатар сексеуілекпелерінің үлесі аз болғандықтан орман шаруашылығы мемлекеттік мекемелерімен оларды көбейту, қорғау шаралары басты назарда тұр. Алдағы уақытта мемлекет басшысының 2 миллиард ағаш отырғызу туралы тапсырмасына сәйкес осы аталған ағаштарды жоспардан артығымен тыс орындау көзделіп отыр. Ал жаңа жыл мерекесінде тек жасанды шырша қолдануға болады. Бүгінде олардың орташа бағасы қалада 15 мың теңге. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат арна қосылып болсын.